Мемлекет башысының Ақмола облысына жұмыс сапары Целиноград ауданындағы Родина ауылында жалғасты. Жергілікті кәсіпорын ауыл тұрғындарын түгел жұмыспен қамтып, әлеуметтік жауапкершілік аясында ауқымды жұмыстарды атқарған. Мәселен, былтыр компания ауыл игілігіне 791 миллион теңге қаржы жұмсаған. Президентке сондай-ақ заманауи сүт зауытының жұмысы таныстырылып, алдағы жоспарлар баяндалды. Толығырақ тілшіміз Қуандық Танабас тарқатады. Ауыл қазақтың алтын бесігі, береке мен байлығымыздың қайнар бастауы. Заманмен бірге өзгеріп, өсу мен өркендеудің даңғыл жолына түскен Родина ауылын бүгінде білмейтін адам кем деген. Әлеуеті жылдан жылға артып келе жатқан ауылдың тыныс тіршілігіне президенттің өзі куә болып, қалың елге үлгі боларлық ілкімді дүниелермен танысты. Президент әуелі ауылдың мәдениет үйінде болып, жергілікті өнерпаздармен, шығармашылық ұжымдармен жүздесіп, достық шуағы композициясын тамашалады. Өнеркәсіп өркен жайған өңірдің рухани мәдени өмірі ауыз толтырып айтарлық істерге толы. Біз Родина ауылдық тұрғындарымыз әлеуметтік және өндіріс салада жұмыс жасаймыз. Бірақ барлығымызды біріктіретін ол мәдени және де спорттық өмір. Оған белсене қатысамыз. Біздің округта 18 шығармашылық бірлестік бар. Олар театралдық, вокалдық, хореографиялық және аспаптық. Осы бағытпен 350 адам айналысады. Және де біздің Блин оркестріне, Родина хореографиялық ансамбліне, Родник хорына халықтық деген атағы берілген. Жақсы болды, құтты болсын. Рахмет. Баршаңызға ризашылығымды білдіремін. Бәріміз бір ұлт болып, бір ел болып, бірге тұруымыз керек. Мәдениет үйінде 32 клуб пен түрлі шығармашылық ұжымдары жұмыс істейді. Президент ауыл тұрғындарының ағадал қызметіне ризашылығын білдіріп, толымды табыстар тіледі. Сіздермен кездескеніме қуаныштымын. Ауылға арнайы келдім. Құрметті Иван Адамович Сауырдың шаруашылығы жайында бұған дейін көп естіген болатынмын. Бірақ мұнда келіп, ауылдың тыныс тіршілігімен танысудың реті болмай жүреді. Бұл өте үлкен, әрі барлық көрсеткіш бойынша үздік шаруашылық. Баршаңызға бақ береке тілеймін. Бұл жерде өмір сүру сапасы шақырдағыдай. Қайсы бір қалаларымыздан бір бас жоғары тұратын ауылдық округті адамдардың жайлы өмір сүруіне барлық жағдай жасалған. Жергілікті супермаркетте сатылатын тауарлардың көбі ауылдың өзінде өндіріледі. Ал нанның бағасы 50 теңге. Барлығына үлгі мен өнеге боларлық жұмыстарға Қасым Жомарт Тоқаев жоғары баға берді. Президент бұдан кейін ауылдағы достық саябағында болды. Жасыл желеке көмкерілген саябақ, ынтымағы жарасқан ырыс ұйыған мекеннің көркіне көрік қосып, ауылдықтардың тынығатын сүйікті орнына айналған. Елді мекенде білім беру мен денсаулық сақтау, мәдениет пен спорттан бөлек әлеуметтік тұрмыстық түйткілдер түгел дерлік шешімін тапқан. Агрофирма ауылдағы мектепке әрдайым демеушілік жасап, оны күрделі жөндеуден өткізуге, заманауи құрал жабдықпен қамтуға ұдайы қаржы бөліп келеді. Бүгінде мұнда 268 бала білім алады. Кәсіпорын оқушыларды 100% тегін тамақтанумен қамтамасыз етіп отыр. Президент әлеуметтік жауапкершілікке үлкен мән беріп отырған кәсіпорынға жоғары бағасын берді. Бүгінде Родина өнімдері көпке танымал брендке айналған. Озық еуропалық технологиямен жұмыс істейтін кәсіпорын тәулігіне 50 тонна сүт өндіреді. Президентке ең соңғы үлгідегі қондырғылармен жабдықталған заманауи үлгідегі кешендер таныстырылды. Фирмадағы барлық жұмыстар автоматтандырылған. Елочка қондырғысының көмегімен бір мезгілде 32 сиырды қатар сауға мүмкіндік бар. 2600 сиырды сауамыз. 95-97 тонна күнде сүтін өнімдері шығарамыз. 161 адам жұмыс істейді. Астана, Қостанай, Көкшетау және Степногорске жібереміз. Жоспарда біз Қарағанды облысына сүтті жібереміз. Мемлекет басшысына индустрияландыру бағдарламасы аясында іске қосылған нысандағы өндірістік процесс таныстырылды. Президент зауыт жұмысшыларымен әңгімелесіп, Родина агрофирмасының үлгілі шаруашылық екенін айтып, жүйелі жұмысты одан әрі жалғастыра беруге шақырды. Иван Адамович представил нам работу всего хозяйства, впрочем, это предприятие, где вы работаете. Я рад за вас, что вы живете здесь. Я ваша назва, Маш Клейнт. Кәсіпорын өз табысын еселей түсуге бейілді. Бұл бағытта мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында агрофирма құны 2,9 миллиард теңге болатын жобаны жүзеге асырмақ. Родина ауылы елге еселі еңбегінің арқасында танылды. Мына еңселі де заманауи кешендерде ең сапалы әрі ең табиғи таза өнімдер өндіріледі. Болашақта мында 2600 бас сиыр сауылатын Қазақстанда баламасы жоқ сүт фирмасы салынбақ. Өнімдердің сапасы осындағы зертханаларда мұқият тексеріледі. Өнімді дайындауға құрғақ сүт, басқа да қоспалар қолданылмайды. Тек табиғи сиыр сүтінен жасалады. Сондықтан Родина бренді бейнеленген өнімдерге сұраныс артып келеді.
Сейчас на данный момент мы проводим реконструкцию. Хазыр зауытты қайта құрылымдау жұмыстары басталды. Ондағы мақсат зауыттың қуаттылығын арттыру. Қазір кәсіпорын тәулігіне 100 тоннаға дейін сүт өндіре алады. Енді оның өндірістік қуатын 150 тоннаға дейін жеткізуді көздеп отырмыз. Нарыққа сондай-ақ жаңа өнім түрлерін шығардық. Биылдан бастап 5 түрлі йогурт дүкен сөрелеріне түсіп, жақсы сұранысқа ие бола бастады. Родина ауылындағы әрбір үйдің ауласына дейін асфальт төселіп, көшесі толық жарықтандырылған. Балабақшасы тегін, заманауи талапқа сай кітапханасы мен мәдениет үйі де бар. Жылдар бойғы жоспарлы да жүйелі жұмыс халықтың игілігіне бағытталған. Құлақ естігенді көз көреді. Ел аузында жүрген Родина ауылы мақтауға да, мақтануға да лайықты. Құлпырған елді мекен келген адамның көңілін бірден жаулайды. Тақтайдай теп-тегіс жолдар, зәулім үйлер, жайқалған жасыл желек, нағыз еңбек адамның бақыт мекені осы дерсің. Родина тұрғындарының әлеуметтік мәселелері түгелдей дерлік шешілген. Ауыл іргесінен су жаңа коттедж қалашығы салынып, елді мекенге келген жастар баспанамен толық қамтылды. Ғалия Жылқыбаева Қостанайда оқу бітіріп, жолдасымен бірге осы ауылға қоныс аударған. Қазір өзі технолог болса, жолдасы бас экономист қызметін атқаруда. Бізге үлкен коттедж берілді, және де әрбір отбасының мүшесіне дисконт картасы беріледі. Біз осы сүт, ет және нан өнімдерін 50% скидкамен аламыз. Балабақша, мектеп балаларымызға бәрі де тегін, тамақтану жұмысы бәрі тегін. Мысалы, баламыз дүниеге келген кезде 2 жыл бұрын бізге ақшалай көмек берілді. Мен жалақым 400 мың болып табылады. Осы жақын арада тағы көтеріледі деп бізге айтылған болатын. Жұмыстан кейін де баратын жерлер бар. Мысалы, мен өзім фитнеске барамын. Жалпы Ақмола облысында сүт өнімдерін шығаратын 15 кәсіпорын бар. Сонымен қатар өңірде 7 тауарлы сүт фирмасы салынып жатыр. Осы бағыттағы жобаларды қаржыландыруға 13,3 миллиард теңге бөлінген. Қуандықтан Абас, Ерлан Наурызбаев, Бақытбек Нұртаев, 24 KZ.